Осындай бір аулада екі бірдей үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Мінекей, территориясы өте үлкен, осындай автоматтандырылған, жан жағында хозпостройкасының бәрі егілген, салынған, мынандай елкалар егілген, освещение. Есігінің алдында үлкен взрослый детский бассейн бар. Мына үйдің сыртқы көрінісі. Мына жақтан да кіретін есігі бар, екі жақтан да. Мына үлкен воротадан кірдік. Есігінің алдында үлкен бассейн бар, баня, беседка. А мынау екінші үй. Бұл екінші үйді өйстіп бөліп қойған, бірге де, бөлек те ала беруге болады. Мінекей, осындай тамаша екі бірдей үй бір аулада сатылымға шығып тұр.